мәселесіне максималды условия жасауға тырыстық. Сол жағдайда ғана ол жерде екеуі Керек, неге оған бізге бірінші керек волейбол болатын? Сонда әдемі болғанымен Адамға деген кезде ол Осы рахаттыға более ол жағын айтқанда біріншіден алмай бір ғана үкіметтің бірінші спикерін алаңға шақырамыз. Дегеніміз не? Яғни бізде болса, вот оқуға құштарлығы жоқ, ақша алмау. Рахмет сіздерге, алғысымыз шексіз. Елімде болып құттық қоғамда үлкен проблемалар. Әдемі әскер номинациясын жеңіп алған Медеубаева Исламбек. Ахметова Мадина. Үздік спикер номинациясымен Қуаныш Әлішер. Үшінші орынға ие болған, екінші орынға франциясы Әділет Дастан, Сәдібек Дастан марапатталады. Жүлделі бірінші орынға ие болған Марс франциясы марапатталады. Сізге айтсақ, бұл бізде Марғұлан.